Сәлем достар, Свай Рецепт каналына қош келдіңіздер. Бұл видеоны көрген адам бүгіннен бастап дүкеннен булочка сатып алмайтын болады. Өйткені бүгін мен сіздерге осындай жұмсақ керемет булочкаларды қалай пісіру керектігін көрсететін боламын. Және бұл жерде сіздерге булочканың 4 бүгу вариантын көрсетемін. Сондықтан егер каналға тіркелмеген болсаңыздар, видеоның астында тіркелу батырмасын басып, видеоның соңына дейін қараңыздар. Булочкаға керекті ингредиенттердің барлығы қолжетімді ингредиенттер, және де осындай аз ғана заттармен ғана көп булочка пісіруге болады. Бізге керекті заттар бұл: ұн, тұз, жұмыртқа, ерітілген сары май, қант, дрожжы керек болады бізге, ашытқы, және де сүт керек болады. Барлық ингредиенттердің мөлшері видеоның астында көрсетілген достар. Алдымен достар, біз сіздермен апара дайындап алатын боламыз. Сүтімізді 30 градусқа жылытып, оған қанттың жартысын салатын боламыз. Және де ашытқыны салып, жақсылап араластырамыз. Жылы сүтке салынғаннан кейін ашытқы еріп, араласып, сондай белсенді болып тұрады. Және де қалған заттарды қосып, қамырымызды ашытқан кезде қамырымыз тезірек ашитын болады. Және де, достар, осы жерде біз апара дайындаған кезде ашытқымыз егер ескі болса, апарамыздың бетінде сонда шапка пайда болмай қалады. Сол жерден біз тағы да біле аламыз. Сонда біз басқа тағы дрожжы алып, соны қосып дайындай алатын боламыз. Сылап араластырғаннан кейін бетін пакетпен жауып 5-10 минутқа қалдыруымыз керек, бетінде жаңа шапка пайда болғанға дейін. Көрдіңіздер ма достар, дрожжымыз осындай кішкене белсенділеніп, беті көбіршіктеніп жатыр. Әлі тұра тұрсын, ал біз енді жұмыртқамен қантты араластырып, және тұзды қосып, жақсылап соны араластырып алатын боламыз. Студент кезімде булочка жасауға сонда қорқып тұратын, көтерілмей қалатын сияқты, немесе шықпай қалатын сияқты болып тұратын. Ал қазір осы рецепті үйренгелі бері булочкаларым әрдайым шығады. Және достар, негізінде бұл булочка менде бірінші жасағаннан ақ керемет болып шыққан. Сондықтан міндетті түрде жасап көріңіздер. Не достар, апарымызда дайын болды. Осындай шапка сияқты жаңағы көбіршіктенген сондай үлпілдек болып тұрады. Осы апарамызды енді алып, жаңа жұмыртқа смесімізге құйып, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Ендігі кезекте ерітілген сары майымызды құйып, тағы да кішкене араластырамыз. Және ең соңғы болып, ұнды салып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Кішкене жартын салып алып, кішкене араластырып алайық. Одан кейін қалған салатын боламыз. Венчикпен араластырып, немесе қолмен еле берсеңіздер болады қамырды. Осы жерде айта кетейін, достар. Булочканың қамыры елегенді жақсы көреді. Булочканың қамырын 7-10 минут бойы қолмен жақсылап ерінбей елей беру керек. Сонда сізде сондай жұмсақ үлпілде қамыр болып шығады. Осындай жаңа қамырды қосып елеп алғаннан кейін, үстелімізге кішкене тағы ұн сеуіп, жаңағы артық 50-100 грамм ұнды сеуіп, үстеліміздің үстіне қамырды салып аламыз дағын, үстелдің үстінде жақсылап елейміз. Қолға қатты жабыспайтын болғанша, кішкене-кішкенеден ұн сеуіп отырсаңыздар болады. Осылай 7-10 минут бойы қамырды елейсіздер. Міне достар, осындай жоп жұмсақ, сондай қолға қатты жабыспайтын, осындай үлпілде қамыр болып шығады. Сіздерге жақыннан көрсетейін, қандай жұмсақ қамырымыз. Ал енді бұл қамырымызды біз 1 сағатқа
жылы жерге қалдыратын боламыз. Қамырымыз дайын болған кезде осында екі есе көтеріледі. Ал енді қамырымызды алып, осындай кішкентай-кішкентай бөліктерге ыңғайлы болу үшін бөліп алайық. Міне достар, мен әртүрлі салмалар дайындап қойдым. Бізге бөлме температурасында жұп-жұмсақ май керек, қант, корица мен қантты араластырдым. Және де варено сгущенка керек бізге. Әрине салмасын өз қалауларыңызға қарай салсаңыздар болады. Тек қана май мен қант қоссаңыздар да болады. Енді мен сіздерге қазір булочка бүгінің бірнеше жолдарын көрсеттім болам. Бұл бірінші жолы. Қамырымызды жайып аламыз. Қамырдың арасына жұмсақ майымызды жағып аламыз. Және бетіне қант себеміз. Қамырымызды осылай орап, осылай бүктеп, асты жағын жабыстырып аламыз. Және ортасынан бүктелмеген жағынан осылай кесеміз. Және осылай ашып қойсаңыздар, жүрекшелер пайда болады. Бұл жүрекше булочкаларын бағалалық кезімізде бағаламыз жеген шығарымыз деп ойлаймын. Булочкаларды бүгіп алғаннан кейін бетіне жұмыртқа жағып, 180 градуста 20-25 минут пісіресіздер. Көргендеріңіздей оп-оңай әрі тез жасалады. Келесі жолын біз варено сгущенкамен жасайтын боламыз. Бұл булочка түрін тағда рогалики со сгущенка деп те атайды достар. Осылай қамырымызды жайып аламыз. Варено сгущенкамызды осылай қатты шетін емес саламыз, өйткені қазір бүгетін боламыз. Осылай шет жағын көтеріп, осылай жақсылап басып шығамыз. Сгущенкамыз ағып кетпеу үшін. Бос тұрған жағын пышақпен кесіп, қалған жағын сол жаққа қарай ораймыз. Тағы да бір рет көрсететін боламын, достар. Сондай-ақ, сіздер булочкаға рогалики салған кезде қою түрін алғандарыңыз жөн. Менікі кішкене сұйықтау түрін алып келіпті. Үйдегілер, бұл сұйықтау болса, ол пісіп жатқан кезде еріп, шығып кететін болады ішінен. Ал қою болса, ішінде еріп әдем болып қойылам қалады. Булочкамыздың келесі түрін круассан сияқты бүгетін боламыз. Бұл үшін біз жаңа кішкене бөліктерге бөлгенін екеуін қосып алдым мен. Негізінде басында үлкен етіп қалдырсаңыздар болады бұған. Осылай дөңгелектеп жайып аласыздар. Негізі дөңгелектеріңіз үлкен болса, пицца сияқты етіп кестеңіздер болады. Мен дөңгелегім кішкентай болғандықтан осылай төрт бөлікке бөле салдым. Міне осылай етіп варено сгущенкамды салып алдым. Ал енді ораймыз осылай. Шет жақтарын достар жақсылап жабыстырып алуларыңыз керек. Бірінші ораған кезде әйтпесе сгущенка сағып кетеді. Келесі түрде өте әдемі сондай болып шығатын булочка бұл. Осылай етіп қамырымызды жайып алып, ұзын-ұзын етіп кесеміз. Видеода көрсетілгенде етіп, өте сонда әдемі болып шығады. Бұл түрін мен корицамен жасадым. Корицаға қан қосып жасаймыз бұл түрін. Алдымен қамырға осылай май жағып алып, одан кейін бетіне қан қосылған корицаны сүйіп шығатын боламыз. Одан кейін осылай пышақпен ұзын-ұзын етіп кесем, шет жақтары бүтін қалуы керек. Және осылай шет бір көтеріп аласыздар. Және осылай шет жақтарын ұстап тұрып, бүгіп, екі жағын осылай қосасыздар. Піскен кезде арасы ашылып, корицасы көріп, әдем болып шығады. Не достар, осындай жұп-жұмсақ әрі тәтті булочкалармен неге отбасыларыңызды қуантпасқа? Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Видеоның астында лайк басып, комментарийда жылы лебіздеріңізді білдіріп кетсеңіздер өте қуанышты боламын. Әрбір комментарийді оқимын мен. Каналға тіркелмеген болсаңыздар, қазір тіркеліп алуға мүмкіндіктеріңіз бар. Астарыңыз дәмді болсын. Келесі видеоларда кездескенше сау болыңыздар.